Отбасының құлдырауы, қоғамның құлдырауы. Тасқыл ауданында осындай атаумен семинар кеңес өтті. Ақотау отбасы орталығы қоғамдық бірлестігінің ұйытқы болуымен өткен шарада тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы заңға енгізілген өзгертулер мен жарасымды жанұя тақырыбы талқыланды. Қолданысқа енген тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы күрес туралы заңында бала қауіпсіздігі мен әйел құқықтарын қорғауға басымдық берілген. Мәселен, енді жұбайы мен бала-шағасына қол көтергенге жаза күшейтілді. Бұл өзгеріс отбасындағы жанжал, шаңырақтың шайқалуы сынды өзекті әлеуметтік мәселелердің алдын алуға бағытталған. Жиналғандардың сөзінше, мұндай жиындар отбасы институтын дәріптеуге мүмкіндік береді. Соның ішінде жарасымды жанұяларды үлгі етудің маңызы айрықша. Ұрпақ тәрбиесінде ұлттық құндылықтарға сүйенуге бағытталған іс-шараларға үкіметтік емес ұйымдарды зиялы қауым өкілдерін көбірек тарту керек дейді қатысушылар. Ақотау отбасы орталығының бүгінгі ұйымдастырған ашық алаңына қатыстым. Осы зорлық-зомбылыққа қарсы заңнаманы қолдаймыз. Осындай шаралар көптеген болып тұрса деймін. Және осындай шаралардан біздің қарапайым тұрғындарға берер мән-мағынасы зор деп ойлаймын.